7 сынып 1-тоқсан БЖБ 3 кинематика негіздері механикалық қозғалыс бөлім бойынша жиынтық бағалау. Бірінші тапсырманың асы: суретті пайдаланып велосипедшінің S-ді аралығын қандай жылдамдықпен өткенін анықтаңыз дейді. Және де оны бізге км/сағатпен анықтауымыз керек. Енді біздегі S-ді деген ол мына аралық қой, өзі айтып тұр. Осы жерде біз қандай жылдамдықты табу үшін жалпы жылдамдықтың формуласы S бөлінген T. Енді біздегі S арақашықтық, S-ді арақашықтық ол 2,5 километр екен. Ал енді ол жерге кеткен уақыт дейді, ол бізде 30 минут. 30 минутты сағатқа айналдыру үшін 60-қа бөлесіңдер. 30 бөлу 60 ол бізде сағат болады. 60 пен 30 қысқарады ғой. 60-ты 30-ға бөлсек 2, 30-ды 30-ға бөлсек 1. 2-де 1 сағат, немесе оны мен жазалам 0,5 сағат деп. Енді қараңыздар. Сонда 2-де 5-ті бөлемін 0,5-ке. Сонда 2-де 5-ті 0,5-ке бөлсеңдер 5 километр бөлу сағат. Жылдамдығы 5 екен сонда. Мына жерге жазамыз 5 деп. Енді келесі. А-дан Д-ға дейінгі велосипедшінің орта жылдамдығын есептеңіз. А-Д деген мына аралық. А-Д деген сонда бүкіл жолдағы оның орташа жылдамдығы. Оны қалай есептейміз? Жалпы орташа жылдамдықтың ең бірінші формасы ол жүрілген жалпы жолды мен соған кеткен жалпы уақытқа бөлем. Менде жолым 3 бөлік қой. S1 қосу S2 плюс S3 Т1 плюс Т2 плюс Т3. Мендегі S1 ол 8, ал S2 менде 6, S3 ол 2-де 5. Ал біздегі уақыт, мынаған кеткен уақыт 20 минут, 40 минут және де 30 минут. Енді қараңыздар. Мен Т1-ім оны сағатқа айналдырсам 20 бөлу 60 деп алам ғой. 60 пен 20 қысқарады. 60-ты 20-ға бөлсең 3, мына жерде 1, сонда менде болады 3-тен 1 сағ. Енді келесі. Т2 40 минут. Ол жерде тур сондай 40-ты 60-ға бөлесіңдер. 60-ты 20-ға бөлсеңдер 3 шығады. 40-ты 20-ға бөлсеңдер 2. Сонда 3-тен 2 сағат болады. Келесі. Үшінші ол 30 бөлу 60. 60 мен 30 қысқарады 2, мынау 1, 2-ден 1 сағат болады. Енді үшеуін қосасыңдар. 3-тен 1 қосу 3-тен 2 қосу 2-ден 1. Енді қараймыз. 8-ге қосамыз 6-ны 14. 14-ге 2-де 5-ті қоссаңдар 16-да 5 болады. Ал 3-те 1 қосу 3-те 2 қосу 2-ден 1 ол болады. Ортақ бөлім берем. 6-дан берем. Мынаған 2-ден, мынаған 2-ден, мынаған 3-тен 7. 2-ге 1-ді қоссаңдар 2, 2-ге 2 4, 4-ге 2 қоссаң 6, 6-ға 3-ті қоссаң 9. Енді бұл жерде тур сондай. 6-ны жоғары өткізіп жіберем. 6 көбейту 16-да 5 бөлінген 9. Так, осы жауап 11 болады. Сонда оның орташа жылдамдығы 11 километр бөлу сағат болады. Ол бізде мына жерге жазамын мен 11 деп. Келесі есеп. Жүк көлігі 78 км/сағат жылдамдықпен қозғалып келеді. Оның S жолының Т уақытқа тәуелділік графигін тұрғызыңыз дейді. Енді қараңыздар, бізде қозғалу жылдамдығы берілген ғой. 72 км бөлінген сағат деп. Енді қараңыздар. Мен осы арқылы не жасай алам? Мысалға мен 1 сағатта жүрген жолын тауып алам ғой. 1 сағатта ол қанша жол жүреді? S тең V-мен тауасыздар жүрген жол. Сонда 72-ні 1-ге көбейтсем, ол 1 сағатта 72 км жол жүреді. Дәл сол секілді, ол 2 сағатта қанша жол жүреді? S тең V дейсіздер да. 72-ні көбейтесіздер 2-ге, ол дегенің 144 км болады. Дәл сол секілді 3 сағатта ол қанша жол жүреді? S тең V-мен тауасыздар. Сонда V-мыз бізде 72 көбейтілген 3, 21, 216 км болады. Дәл сол секілді ол
4 сағатта қанша жол жүреді? S тең V көбейту T. Осы кезде не болады? 72-ні көбейтесіңдер 4-ке. 4-4-28. 4-2-8. 288 километр болады. Енді қараңыздар. Мен мына жерге қазір S километр деймін. Y өсіне, ал X өсіне T сағат деймін. Енді мен мынау екі клеткінің арасын 1 сағат деп аламын. Сонда келесі мендегі екі клетка ол уже 2 болады. Келесі клетка менде 3 болады. Одан кейінгі клетка 4 болады. Осылай белгілеп алдым. Дәл сол секілді бастапқы екі клеткінің арасы менде 72 деп аламын. Одан кейін 72 қосу 72 жаңағы 144. 144-ке 72-ні қоссаңдар 216. Ал 216-ға 72 288 болады. Енді қараңдар. Бізде 1 сағатта 72 километр жол жүре ма? Сонда мынау 1 мен 72-ні қиылыстырасыңдар. Міне, мына жерден басталады. Ал ол 2 сағатта 144 километр жол жүре ма? 2 мен 144-ті қиылыстырасыңдар. Сол кезде ол мына жері болады. Келесі 3 сағатта ол 216 километр жол жүреді. Сонда 3 пен 216-ны қиылыстырасыңдар. Келесі 4 сағатта ол 288 километр жол жүреді. Сонда мына екеуін былай қиылыстырасыңдар. Жалпы менде сонда 4 нүкте шығады. Біз қозғалысты мына бастапқы координаталар басынан басталады деп есептейміз. Сол кезде менде осы 5 нүктені қосам. Менің графигім былай болады. Келесі 3-ші тапсырма. Дененің жолының Т уақытқа тәуелділік графигі пайдаланып, келесі сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Дененің алғашқы 4 секундта қанша метр жол жүрді дейді. Енді 4 секунд деген мынау ол мына жер. Енді қараңыздар секунд. Мынау қара 1, мына клетка, мына клетка 2, мына клетка 3. Значит, мына клетка менде 4 болады. Осыдан былай қиылыстырамын мына графикмен, ол қиылысқан нүкте былай 2-ге келеді екен. Сонда ол 4 секундта 2 метр жол жүреді екен. Қозғалыста дененің жылдамдығы қандай? Енді жылдамдық жаңағыдай. V тең S бөлінген T. Ол 4 секундта 2 метр жол жүрді. 2-ні 4-ке бөлсеңдер, значит 0,5 метр бөлу секунд. Оның жылдамдығы. Келесі, графикке қарап кестені толтырыңыз. Уақыт аралығы 0-3 секунд, 3-тен 6, 6-тан 9, 9-да 12, 12-де 15. Енді қараңыздар, 0-мен 3 жүріп өткен жол бөлігіне кеткен уақыт дельта Т секунд дейді. Онда 0-ден 3 секундтың арасында менде 3 секунд бар. Дәл сол сияқты 3-тен 6 секундтың арасында тоже 3 секунд бар. Мына жерде тоже 3 секунд, мына жерде тоже 3 секунд, мына жерде тоже 3 секунд. Жүрген жолдың ұзындығы. Енді қараңыздар, бастапқы 3 секундта ол қанша жол жүреді? Соған назар аудару керек. Ол үшін мен не істеймін? Енді қараңыздар, S тең V көбейтілген T ғой бізде жүрген жол. Ол деген сөз сен, оның жылдамдығы бар, ол 0,5, осыны 3-ке көбейтсем 1,5 метр. Сонда ол алғашқы 3 секундта 1,5 метр жол жүреді. Ал келесі 3 секундта ол қанша жол жүреді? Бізде қозғалыс бұл жерде жылдамдық тұрақты болғандықтан S тең V көбейтілген T деймін да, жылдамдық тұрақты 0,5, келесі 3-ке 3-ті қойсам, онда ол тоже 1,5 шығады. Мына жер тоже 1,5 болады. Ол қозғалыс бір қалыпты, мынаның бәріне 1,5 кетеді. Енді келесі, дененің жүріп өткен жол бөлігіндегі жылдамдығы. Сендер жол бөлігіндегі жылдамдығын табу үшін 1,5-ті бөлесіңдер 3-ке, ол 0,5 болады ғой. Значит, мына аралық 0,5. Енді қозғалыс бір қалыпты болған екен, жылдамдық тұрақты болады. Значит, мына аралықта 0,5, бәріне 0,5-ті толтырасыңдар. Енді кестеге қарап қандай қорытындыға келдіңіз? Бұл жердегі қозғалыс бір қалыпты. Жалпы есеп аяқталды. Каналға тіркелеміз, лайк басамыз, все қоңыраушасын басып қоямыз.